Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандылық азамат отқа оранған пәтерден үш баланы сыртқа шығарып, бүлдіршіндерді ажалдан аман алып қалды. Төтенше жағдай кеше Майқұдық елді мекенінің 12-ші ықшам ауданында орын алды. ArcelorMittal Теміртау аймағымыздағы адам құқығын қорғау ұйымдарын сотқа берді. Компания әкімшілігі 90 айында болған ереуіл кезінде кеншілерге қолдау көрсеткен қоғамдық ұйымдарды шахталардың тұрақсыз жұмыс істеген үшін айыптап отыр. Облысымызда көктемгі су тасқына дайындық істері басталды. Ғабиден Мұстафин ауылында көшпелі жиын ұйымдастырылып, апаттың алдын алу шаралары талқыланды. Қарағандылық азамат отқа оранған пәтерден үш баланы сыртқа шығарып, бүлдіршіндерді ажал тырнағынан аман алып қалды. Төтенше жағдай кеше Майқұдық елді мекенінің 12-ші ықшам ауданында орын алды. Түскі уақыт кезінде мұндағы көпқабатты тұрғын үйлердің бірінің 4-ші қабатындағы баспанадан қызыл жалын тұтанған. Сол уақытта ата-аналарының бақылауынсыз қалған балаларды құтқару үшін көршілері ойланбастан әрекетке кіріскен. Сүт пісірін уақыт ішінде ғана мұна үш бөлмелі пәтер өртің салдарынан панағылуға жарамсыз күйге енді. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Деседе от тұтанған сәтте үйдің ішінде үш бірдей бүлдіршін болған. Шеуде көршілерінің арқасында ажалдан аман қалды. Балалардың жылаған дауыстарын естіген Тахир Закизянов үшінші қабаттағы пәтердің самалдығы арқылы жоғарыға көтеріліп, бірден екі жастағы бүлдіршінді төмендегі әйеліне әперген. Ал жеті жасар егіз ұлдарды әйел ұстап қала алмас деген үреймен төменде көршілері керіп ұстап тұрған кілемге лақтырады. Өзімді емес балалардың қауіпсіздігін ойладым. Олар қатты шошып қалыпты, жылап жатыр екен. Мені жібермей құшақтап алды. Содан біртіндеп оларды кезекпен төменге түсірдім. Оқиға орнына өрт сөндірушілер жеткен шақта пәтердің қонақ және жатын бөлмелері жанып жатқан. Құтқарушылар алдымен осы подъездегі 15 адамды қауіпсіз жерге көшіріп, тілсіз жауды ауыздықтатуға кіріседі. Көршілерін араласумен аман қалған балалар болса, жеңіл дәрежедегі иіс тиіп, уланды деген диагнозбен ауруханаға жеткізілді. Бірақ дәрігердің тексерісінен кейін бірден үйлеріне қайтарылды. Әзірге өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Алдын ала болжам бойынша қызыл жалын қараусыз қалған балалардың отпен ойнауынан тұтынған болуы мүмкін. Қолданған әрекеттермен өрт сағат 14:48-де толығымен жойылды. Өрттің жалпы көлемі 20 шаршы метр құрады. Өрт сөндіруге 33 адам және 7 бірлік техника жұмылдырылды. Өрттің болу себебі ол балалардың отпен ойнауы. Осы оқиғадан кейін төтеншіліктер кезекті мәрте қала тұрғындарына балаларды қараусыз қалдырмауды және өрт қауіпсіздігін естен шығармауды ескертеді. Ал бүлдіршіндерді құтқарған Тахир Закизяновты жауапты мекеме мамандары жергілікті батыр ретінде жақын арада марапатқа ұсынуды қарастырып жатыр. Айжарқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал ArcelorMittal Теміртау аймағымыздағы адам құқығын қорғау ұйымдарын сотқа берді. Компания әкімшілігі 90 айында болған ереуіл кезінде кеншілерге қолдау көрсеткен қоғамдық ұйымдарды шахталардың тұрақсыз жұмыс істегені үшін айыптап отыр. Бүгінгі күнге Қарағанды облысындағы отын энергетикалық кешен қызметкерлерінің кәсіподағы және Шахтерская семья ұйымы сотқа шақырту алғандарын мәлімдеді. Заң алдында жауапқа тартылуы мүмкін қос қоғамдық ұйымның бірі Шахтерская семья бірлестігінің жетекшісі Наталья Тамилова Алпаут компания осында әрекетке барғандығына таңғалған жоқпын дейді. Сөзінше орын алған келеңсіздіктердің жауапкершілігін өзгелерге артудан басқа ештеңе ойлап таппаған компания әкімшілігі енді адам құқықтарын қорғау ұйымдарына шүйлігіп отыр. Бұл жағдайда біз таң қалған жоқпыз. Әрине, біз мұнда әрекетті күткен болатынбыз. Қазіргі уақытта ол компания өзінен басқасының бәріне кінә тағуда. Ал 90 айында болған оқиға барысында біз тек өзімізге сенген адамдардың құқығын қорғадық. Барлығы заңға сәйкес болды. Бұл жағдайға орай өз ойларын білдіргендердің қатарында теміртаулық металлургтердің жақтау ұйымы да бар.
Кәсіподақ комитетінің төрағасы Виктор Шетинин телефон арқылы хабарлағандай, кеншілердің ереуілінде металлургтер кәсіподағы кеншілердің сұранысын қолдады. Сонымен қатар барлық сәрекеттер заң аясында ғана болғанын жеткізді. Сол себепті де кәсіподақ өкілдері сотта өз мүдделерін қорғауға тас түйін дайын отыр. Бүгін таңертең біз сотқа шақырту алдық. 13 ақпанда кездескенде олардың не айтатыны өте қатты қызық маған. Ал 90 айында болған жағдайдағы біздің тарапымыздан болған іс-әрекеттердің барлығы заңды. Қазіргі уақытта ArcelorMittal Теміртау компаниясының арыз талаптары өндіріске енгізілді. Сот алды отырыс 13 ақпанға жоспарланып отыр. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда көктемгі су тасқынына дайындық істері басталды. Ғабиден Мұстафин кентінде көшпелі жиын ұйымдастырылып, апаттың алдын алу шаралары талқыланды. Облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа су жолдарын бағыттарында бақылау жұмыстарын жүргізу керектігін ескертті. Жиын өткізуге Ғабиден Мұстафин ауылы бекер таңдалған жоқ. Себебі бұл елді мекен Самарқанд су қоймасының дәл суағар жолында тұрғандықтан жылда су астында қалады. Облыс әкімі орынбасарының айтуынша, бұл ауылдың өткелін жөндеу алдыңғы кезекте тұр. Бұл нысанға демонтаж жұмыстары наурыздың соңына қарай басталмақ. Мұнда бөгетсіз жасанды жолдар бар, сондықтан тасыған су айналып барып Ғабиден Мұстафин ауылын үстімен жүреді. Бұл жерге күшімізді біріктіріп қайта жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. Мамандардың пікірінше, өңірдегі жалпы 4 су қоймасына, яғни Қарқаралы, Осакаровка және Бұқаржаудағы 2 су қоймасына қосымша жобалау жұмыстары жүргізіледі. Су қоймаларында қосымша тасыған су сақталады. Кейін ол су ауыл шаруашылық жұмыстарына пайдаланылмақ. Шенеуніктің айтуынша, бұл жұмыстардың барлығы республикалық бағдарлама аясында атқарылады. Оған 2 миллиард теңге көлемінде қаржы жұмсалмақ. Бұл жобаларға бөлінетін сома шамамен 2 миллиард 260 миллион теңге. Аталмыш қаржыға су қоймаларын жанынан жер қазып, тасыған суды сақтап, кейін ауыл шаруашылығына пайдалану жолдарын қарастырып жатырмыз. Қазгидрометтің мәліметінше алдағы уақытта ауа райы қалыпты деңгейде сақталуы тиіс. Дегенмен арқаның күніне сенім болмағандықтан арқаны кеңге салуға болмайды. Тасқынның алдын алу үшін облыстағы жылда су алатын аймақтар 25 шақырымның айналасында қоршалған. 262 гидротехникалық құрылғылар үнемі қадағалауда болмақ. Барлық көктемгі су тасқынына қарсы дайындықтар атқарылатын шаралар жергілікті әкімдіктер және төтенше жағдайлар департаментімен бірлесіп атқарылмақ. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Аймағымыздағы білім мекемелері сандық технологияға көшуде. Балабақшаға сәби кезегі, колледж студенттерін жұмысқа тұрғызу, сынып журналдары электронды нұсқада қолданылуда. Бүгінде ситуациялық орталықта жұмыс кестесі жүйеленіп, проблемалық аймақтарда айқындалып жатыр. Аймақтық коммуникациялар орталығында білім басқармасының басшысы Есенғазы Иманғалиев тілшілермен кездесу өткізді. Білім берудің және ғылымды дамытудың 2016-2019 жылдарға арналған бағдарламасы бекітілген. Өткен жылы 8 балабақшаға 3000-нан астам бүлдіршін қабылданды. Оның 90% Қарағанды қаласына тиесілі. Ол балалар бақшасын салуға бюджеттен 60 миллион теңге қаржы жұмсалған. Бүгінде апаттық жағдайда тұрған мектептер жалпы есеппен алғанда 0,4% құрайды. Биылғы жылы мектептер жөндеуге 5 миллион теңгеден астам қаржы бөлінеді. Мектептерде мектеп күні аталып өтуде. Бұл жағдай Балқаш қаласында да өзге мектептерде де жалғасуда. Басқарма басшысы. Бәсекелестікті байып отырмыз ғой. Әрбір мектептің өзінің бір ұтымды жолдары болады. Сондықтан біз жаңағы әдістемелік қолдану үшін өте ұтымды деп ойлаймын. Тек қана Балқаш өңіріне ғана емес, жалпы білім саласында бір ұстаз өзінің бір жақсы әдістерін бөлісіп жатса, ол тарап жатса, жаңа каскадный метод деп жатырмыз. Содан дамимыз.
Қазіргі таңда балаларға білім беруде функционалды сауаттылық, шығармашылық ерекшеліктер, өзін-өз басқару және креативті сараптама жасау қабілеттері дамытылмақ. Ал 2019 жылдан мектепке дейін орталыққа 5 жастағы балалар қабылданады. Өткен жылы 320 мектеп электронды сынып журналын пайдаланған. 11 колледжде электронды сессия жобасы жалғасуда. Сонымен қатар педагогтардың электронды аттестациялық жүйесі мен бірінші сыныпқа қабылдау сандық технологиямен жүргізілмек. Аталған бағдарламаны жүзеге асыруға 17 жылы 23 миллиард теңге бөлінсе, бұл 16 жылмен салыстырғанда 6,5 миллиард теңгеге артық. 18 жылға 27 миллиард теңге көлемінде қаражат қарастырылған. Сандық технологияға көшу жүйесі мемлекеттің бюджеті мен мұғалімдердің уақытын үнемдейді, коррупцияны азайтады. Дегенмен білім мекемелерінде сандық жүйе мен бұрынғы қағаз жұмыстарының қабыспауы, ұстаздардың қағазбастылығы әлі де жалғасуда. Сонымен қатар педагогтарға шамадан тыс тапсырмалардың жүктелуі, әкімшілік жұмыстарға жегілуі, материалдық жағдай сияқты мәселелер болашақта да қарастырылса, дейді тілшілер қауымы. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылдың 1-ші қаңтары мен 7-ші ақпан аралығында қаламызда пеш түтінінен 3 адам зардап шегіп, біреу көз жұмған. Бұл туралы төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері ұйымдастырған брифингте мәлім болды. Ал биылғы жылу маусымы барысында 92 өрт оқиғасы тіркелген. Оның 47-сі Қазыбек би ауданында болса, 45-сі Октябрь ауданында тіркелген. Төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлерінің айтуынша, ағымдағы жылдың басынан бері қатты аяздардың кесірінен жолда қалып, немесе далада адасып, үсіп қалған жағдайлар тіркелмеген. Жалпы Қарағанды қаласының төтенше жағдайлар қызметінің қарамағына 973 километр жол кіреді. Оның 33 километрі мемлекеттік маңызы бар тас жолдар. Мамандардың сөзіне сенетін болса, қазіргі таңда осы автокөлік жолдарында төтенше жағдайлар орын алмауына бар күштерін салуда. Тіпті қаламызда осы мақсатта арнайы командада жасақталған 36 адамнан құралған топта 17 бірлік техникада жұмыс жасайды. Олар кез келген оқыстан болатын жағдайларға сақадай сай екен. 2017-нің қыс айлары басталғаннан бері бізде дөпілген, күшейтілген режимде біз көптеген жұмыстар болды. Соның нәтижесінде Қарағанды қаласының аумағында төтенше жағдай тіркелген жоқ қазір. 17 мен 18-де бізде қыс айларындағы аязға суыққа байланысты тіркелген жоқ. Әрине, енді ауруханаларға түсіп жатқан, ертігіп жатқан мұндай жағдайлар әрине болды, бірақ ол енді ол төтенше жағдай деп саналмайды, өйткені оның характеристикасына ол түспейді. Ол мертігулер жай оқиғаға ғана. Қаламызда жылу маусымы басталғалы бері 92 өрт тұтану жағдайы тіркелген. Мамандардың айтуынша, былтырғы жылғы көрсеткіш төмен болған екен. Өрт көбінесе жер үйлерде пеш жағып, оны қараусыз қалдырудан, немесе ішімдік ішіп, жатын орында темекі шеккеннің кесірінен орын алады екен. Сол себепті де мамандар қала тұрғындарына өрт қауіпсіздігін дұрыс сақтауға кеңес береді. Қала тұрғындарына айтатын шараларымыз, ескертулеріміз, өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтауларын сұраймыз. Ең бастысы, пеш жаққан кезде есігін ашып тастап кетпеу. Пеш жаққан кезде әрдайым қадағалап, қасында болу керек. Төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері әр ай сайын түрлі акциялар өткізіп тұрады екен. Ұйымдастырылған шаралардың басты мақсаты халықты төтенше жағдайлардан сақтау болып табылады. Қазіргі таңда да мамандар қысқы балықшылардың қауіпсіздігі үшін әр сенбі сайын тексеріс жұмыстарын жүргізіп тұрады. Сонымен қатар оларға қауіпсіздік ережелерін түсіндіреді. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды шаһарына қала статусын алғанына биыл 84 жыл толады. Осыған орай рухани жаңғыру бағдарламасы аясында шаһардың тарихи-өлкетану музейінде қазыналы кенді қалатты көрме ұйымдастырылды. Онда қойылған жәдігерлер сол кездегі қала өмірінен сыр шертеді. Аймақ студенттері өндірісті өлке жайлы баяндалған экспонаттар, картиналар, облыстық мұрағаттағы құжаттар мен фотосуреттерді көруге мүмкіндік алды. Көрме Қарағанды облысын тарихынан сыр шертеді. Мұнда аймақтың алғашқы жетістіктері мен тәуелсіздік жылдардан кейінгі толайым табыстары көрсетілген. Шараға ғалымдар, тарихшылар, мұрағат қызметкерлері мен студенттер қатысты. Солардың ішінде мәдениет қайраткері Мұхаметқали Баймұханов та бар. Ол кенді өлкенің осы күнге дейінгі жеткен жетістіктері туралы айтып берді. Мен өзім
Қарағанды осы 1964 жылдан бастап білем десем болады. Өткен сол әскерге шақырылғанда бірінші осы Қарағанды қаласынан соны 19-ші шақтының клубынан аттанған боламыз. Болатын біз. Міне содан бері әскерден қайтып келгенімізде есімде қалғаны мына 67-ші жылдың аяғында 3 жыл әскерде болып. Қазіргі мынау автостанция сонда жоқ болатында. Қарап отса оғанда біраз уақыт өтіпті. Кейіннен жақсы автостанция салынды. Енді қазір мынау алдағы перспективада Қарағанды темір жол вокзалының өзі жөнделіп, ондан сайын көркейіске қосылайын деп жатыр. Ол да бір үлкен оқиға. Көрмені Қарағанды қаласының студенттері тамашалады. Оларға музей қызметкерлері бұл өңірдің қалайша индустриалдық орталыққа айналғандығын түсіндіріп берді. Бұлда болатын бастаяқ әңгіменің барысы, неге жеттік біз? Қайдан бастадық, кім болдық? Қазір 500 000 халық тұрамыз бұнда. 100-ден астам халықтар бар, мысалы, да? Народности дейді ғой. Сол енді қандай жоспарымыз бар? Каргодан бар адамдар, политехтан бар адамдар, Каргодан. Сол кісілер жалпы қаланы салу жағы қалай болып жатыр? Осындай әңгімелер болады. Көрмеге қатысқандардың әр қайсысы Ұлы Отан соғысы жылдары мен соғыстан кейінгі кезеңдегі қала маңызы жайлы архивтік құжаттар мен мәліметтердің куәсі болды. Айжырқын Сесен, Жасламы Құлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.